20-шы ғасырдың басында Әлихан Бөкейханов бастаған алаш зиялылары ұлттық мемлекеттілік, президенттік басқару, құқықтық демократиялық қоғам құру, дінді мемлекеттен бөлу, ұлтаралық келісім сияқты тәуелсіз елдің іргесін қалауға негіз болатын мәселелерді заңды жолмен шешуге ұмтылыс жасап, әрі оларды іске асыру үшін нақты іс-шаралар жүргізді. Бұл 1917 жылы 21 қарашада Қазақ газетінде жарияланған Алаш партиясының бағдарлама жобасы Алаш автономиясының мемлекеттілік негіздерін айқындайтын 10 бөлімнен тұрды. Атап айтқанда, бұл мемлекет қалпы, жергілікті бостандық, негізгі құқық, дінісі, билік һәм сот, ел қорғау, жұмысшы, салық, ғылым, білім үйрету және жер мәселесі болды. Алаш зиялылары Қазақ автономиясын құру мәселесін 1917 жылы 5-10 желтоқсан аралығында Орынборда өткен 2-ші жалпы Қазақ съезінде көтерген болатын. Съезде Алаш Орда атты уақытша ұлттық кеңес құру туралы шешім қабылданады. Алаш Орда үкіметінің құрамына барлығы 25 адам сайланды, оның 10-ы қазақ емес өзге ұлт өкілдеріне қалдырылды. Алаш Орда үкіметінің кеңес төрағасы болып Әлихан Бөкейханов сайланды. Мемлекет қалпы деген партия бағдарламасының жобасында Ресей демократиялық федеративтік республика болу қажеттігі көрсетілді. Демократия мағынасы мемлекетті халық билеумен түсіндірілді. Бұл алаш қайраткерлерінің ұлттық мемлекеттілікті құру идеясы тұтас халықтық мүддеге негізделгендігін дәлелдейді. Жалпы алғанда мазмұндық ерекшелік жағынан алаш партиясы бағдарламасының жобасы алаш автономиясының мемлекеттілік негіздерін білдірген саяси мәнді басты құжат болды. Партия бағдарламасының жобасында халық мүддесіне қатысты мәселелер қазақ мемлекеттілігін құру идеясына негізделініп алынды. Мемлекет азаматына байланысты партия бағдарламасы жобасында негізгі құқық деген бөлімде саяси бостандықтар, яғни бұл сөз еркіндігі, баспасөз, жеке адам құқығы қорғалуы, сондай ақ сот үкімінсіз тұтқындауға тыйым салу сияқты жеке адам құқығының сақталуы турасында айтылды. Алаш партиясы бағдарламасының жобасының 5-ші бөлімде билік пен сот жайында болды. Мұнда би һәм судья жергілікті жұрттың тілін білуі тиіс. Аралас жерде сот тілі жергілікті жұрттың көбінің тілінде айтылуы, қазақ көп жерде сот тілі қазақ тілі болуы, присяжныйлар қазақтардан алынуы баса айтылды. Сол сияқты бұл бөлімде қырдағы ауыл болыс ішінде билік пен сот жұрт таңдауы бойынша ұйғарылған ереже арқылы атқарылуы керектігі айтылды. Алаш зиялылары білім беру мәселесінде оқудың ақысыз және жалпы орта болуын қолдады. Сондай ақ бастауыш мектептерде ана тілінде оқытылуы және оқу ісінде үкіметтің кіріспеу қажеттігін айтты. Дәл сол уақытта аса ушықты әрі шешімін таппаған мәселелердің бірі бұл жер мәселесі болды. Партия бағдарламасы жобасында жер мәселесіне қатысты былай деп айтылды. Жер алдымен жергілікті халыққа, яғни қазаққа берілуі тиіс. Жер законында жер сату туралы болмауы керек. Табиғат ресурстары мемлекет меншігінде сақталу қалуы тиіс. Қазаққа дәл сол кезде аса ушықты мәселе бұл жер мәселесі болды. Партия бағдарламасы жобасында жер мәселесіне қатысты былай деп айтылды. Жер алдымен жергілікті халық, яғни қазаққа берілуі тиіс. Жер туралы законда жер сатылу туралы болмауы қажет. Табиғат ресурстары мемлекет меншігінде болуы және қазақ халқы енші жерлеріне орналасып болмайынша жер ешкімге берілмейтіндігі айтылды. Алаш қайраткерлері халықтық милиция атанған ұлттық әскер құру туралы мәселеге аса мән берді.
Екінші жалпы қазақ съезінің қарары бойынша 1918 жылы 24 маусымда Алашорда үкіметі жанынан 3 адамнан тұратын әскери кеңес құрылады. 25 маусымда Алашорда үкіметінің төрағасы Әлихан Бөкейхановтың қол қоюымен халықтық милиция құру туралы қаулы қабылданады. Әскери кеңес облыстық және уездік әскери бөлімдердің жұмысын ұйымдастыруға міндеттелді. Съезд шешімі бойынша 20 мың адамнан тұратын атты әскер құру және барлық тұрғындарға әр отбасына 100 сом көлемінде арнайы әскер салығы салыну қабылданған болатын. Халықтық милиция қатарына әскери қызмет атқаруға жарамды 30-35 жас арасындағы ер азаматтар еріктілік принципі негізінде алынды. Және әр ауылдық қоғам алғашқы уақытта өз милициясын атпен, ер тұрманмен, киіммен қамтамасыз етуге міндеттелді. Ал милиция қажетті қару-жарақ, оқ-дәрі Алашорданың халықтық милиция қатарына әскери қызметке жарамды 30-35 жас арасындағы ер азаматтар еріктілік принципі негізінде алынды. Алғашқы уақытта өз милициясына әрбір ауыл ер тұрманмен, атпен, киіммен қамтамасыз етуге міндеттелді. Ал милиция қажетті қару-жарақ пен оқ-дәрі Алашорданың ұлттық қоры қаржысынан алынды. Жалпы Алаш әскерінің құрылуы 20-шы ғасыр басында қазақ мемлекеттілігін қалыптастыруда үлкен рөл атқарды деп айтса болады. Алаш зиялылары ешқашан большевиктердің таптық теориясын ұстанған емес. Сондықтан партия бағдарламасы жобасында жұмысшылар деген бөлімде қазақ жерінде ірі өнеркәсіп орындары аздығын ескере келе қазақ жұмысшылары саны аз болғандықтан бұл мәселеде олар социал-демократтардың меншевик табының бағдарламасын жақтады. Әрине, Алаш ұлттық саяси партиясының бағдарламасы жоба болғандықтан қазақ зиялылары бұл тарихи құжатта негізгі мәселелерді тек енгізіп қана үлгерді. Ал оларды белгілі дәрежеде көтеріп жетілдіру, жүзеге асыруға сол уақыттағы елдегі саяси жағдай, яғни азамат соғысының басталуы кедергі жасады. Алайда Алаш ұлттық автономиясы өзінің қысқа ғұмырына қарамастан 20-шы ғасыр басында Алаш ұлттық саяси партиясының бағдарламасы тек жоба түрінде болғандықтан қазақ зиялылары басты мәселелерді бұл тарихи маңызды құжатқа енгізіп қана үлгерді. Ал оларды жетілдіріп, жүзеге асыруға сол кездегі елдегі саяси жағдай, яғни азамат соғысының басталуы кедергі болды. Алайда Алаш автономиясы өзінің қысқа ғұмырына қарамастан 20-шы ғасырдың басында ұлттық мүдде негізінде құрылған және демократиялық бағыттағы алғашқы автономия болды.